Сәлем, достар, сіздермен бірге кино айтушы. Мен бүгін сіздерге 2016 жылы шыққан трейлер ужас жанрындағы Неоновый демон фильмінің қысқаша сюжетін баяндап беретін боламын. Бейне бастамас бұрын каналға жазылып лайк басып кетіңізші. Бұл сіздер үшін бірнеше секундтық іс, ал біз үшін үлкен қолдау. Ендеше кеттік. Алғашқы кадрларда модельді қалай зұлым декорацияның фонында түсіріп жатқанын көреміз. Түсірілімнен кейін жас әрі сұлу бойжеткен Джесси өзін ретке келтіреді. Ол Лос-Анджелеске жақында ғана келіпті. Сөйтсе Джесси мүлдем жалғыз екен, ата-анасының жоқ болғанына біраз болған, ал өзі қонақ үйге тоқтаған. Руби есімді визажист анасының кешіне бірге баруды ұсынады. Кешке келген Джесси өзін өте ыңғайсыз сезінуде. Руби онда өзінің модель құрбылары Жиджи және Сарамен таныстырады. Әжетханада әрленіп жатқан Жиджи Джессидің жастығы мен сұлулығына назарын салады. Өзі болса пластикалық отадан шықпай, әр адам өзінің сыртқы келбетіне разы емес екенін айтады, бірақ Джесси оның бұл ойымен келіспейді. Өте жеке сұрақтарға жауап беріп жатқан Джесси өзін одан әрі нашар ыңғайсыз сезінуде. Таңертең Джесси модельдік агентспаға кездесуге аттанып, алғаш көргеннен оларға ұнап қалады. Оның сөзінше көбісі қысымға шыдай алмай сынып қалады екен. Егер Джесси соның бәрінен өтіп Нью-Йоркке баратын болса, бүкіл әлемдік танымалдылыққа ие болмақ. Бірақ бір мәселе бар, Джессиге небәрі 16-та. Агент бәріне «Мен 19-дамын» деп айт деп өтінеді. Қонақ үйде Джесси ата-анасының рұқсатына өзі қол қояды. Кейін енді мансабын бастап келе жатқан денесімді фотографпен кездеседі. Олар интернетте танысқан. Жігітке өзінің модельдік агентспамен келісімге келгенін, бірақ олардың сурет туралы ештеңе айтпаған жеткізеді. Өзінің ештеңе қолынан келмейтінін, бірақ есесіне сұлу сыртқы келбеті бар екенін. Осының арқасында көп ақша табатынын қосады. Тағы да кездесеміз деп келісіп, пәтеріне келген Джесси онда біреудің жүргенін байқайды. Қорқып кеткен қыз қонақ үйдің басқарушысы Хэнкке қарсы жүгіреді. Алғашында еркек қыз кайфпен жүрген шығар деп ойлаған. Алайда Джесси полицияға хабарласа бастағандықтан өзінің досымен бірге тексеру үшін жоғарыға аттанады. Пәтердің ішіндегі ретсіздікті көріп, Джессиге қоқан-лоққы көрсете бастады. Сен мына келтірген зияндардың орнын толтыру қажетсің деп. Бірақ бәрі пәтердің ішінде нағыз шынайы пуманың жүргенін көргенде таңғалыстан недерлерін білмей қалады. Бүгін Джессиде танымал фотограф Шейк МакАртурамен алғашқы тексеру түсірілімі өту қажет. Өзінің құрбысын қайта көргеніне қуанышты Руби оған әдемі макияж істеп береді. Джессиде фотограф Шейк көргенде бәріне шығуды өтінеді. Уайымды бастаған Руби осында қалғысы келген, алайда Шейк оның да шығуын талап етеді. Кейін Джессиге үстіңдегінің бәрін шеш дейді. Қатты қобалжи бастаған қыз бәрін фотограф айтқандай істейді. Студиядағы жарықты сөндіріп, қызға алтын бояу жағып түсірілім өткізеді. Фотосессиядан кейін Джесси «Менен қалаған сәтіңде көмек сұрай аласың» деген Рубиді кездестіреді. Кафеде Сарамен және Жижимен кездескен Руби оларға Джектің түсірілімінде Джессидің болғанын айтады. Бұны естіген қыздар қатты таңғалып қалды, өйткені Джек әдетте мұндай түсірілімдер түсіре бермейді. Руби Джессидің бойында бірдеңе бар деп оның ұзаққа баратынына сенімді. Басқа бастаушы модельдермен бірге Джесси танымал модельер Роберт Сарно өткізіп жатқан кастингке қатысады. Мұнда бірнеше рет болған Сара ары-бері жүргенде Роберт іш пыстырарлық түр жасап отырады. Алайда Джесси шыққанда Роберт алғаш рет басын көтереді. Еркек қыздың сұлулығына тамсануда. Әжетханада көңіл күйі түсіп кеткен Сара айнадағы өзінің бейнесіне қарап тұрып оны сындырып тастайды. Шыққан шудан мұнда келген Джесси Сара жыртып тастаған жердегі суретті көреді. Екеуі сөйлесіп отырғанында Джесси қолын жарақаттап алған кезде Сара өзін біртүрлі ұстап оның қанын ішіп алмақ болды. Ал Руби болса өзінің екінші жұмыс орнына келді. Ол мәйітханада гример болып істейді. Қыздың негізгі мақсаты мәйіттердің бет әлпетін лайықты қалыпқа келтіру. Пәтеріне келген Джессиге қолындағы гүлімен дейін келеді. Бірақ қыз гүлді қолына ала салысымен есінен танып қалды. Қыз өзіне келгесін Хэнкке барған дейін қыздың барлық қарыздарын төлейді. Қонақ үйге қайта оралып, Джессидің қолындағы жарасын емдеуге көмектеседі. Көрсетілім алдын Жиджи гримеркада Джессиді көреді. Джесси бұнда болады деп күтпеген Жиджи өзін жау ретінде ұстап, оны қарсыласы ретінде көруде. Осы кезде Роберт пайда болып, сән көрсетілімін жабатын Джесси болатын хабарлайды. Бұл қыз үшін үлкен мүмкіндік. Кешке таман Дин мен Джесси қымбат ресторанға барады. Өзінің сәнді киімін киіп алған Джесси ашық боянып алған. Ол Динді Робертке таныстырады. Онда Жиджи де бар. Роберт жасанды сұлулықты дереу байқап қоюға болады. Ал сұлу болып тек туыла аласың деп Джессиді меңзейді.
Сұлулық бұл адамға берілген үлкен сыйлық, жүзеге қарағанда жесейдің сырт келбетінде жасандылық жоқ, ол толыққанды сұлу дейді. Бірақ Дэн бұл оймен келіспейтінін, өйткені оны бірінші қыздың ішкі жан дүниесі қызықтырғанын мойындайды. Дэн бұл жерден кетейік дейді, бірақ жесейдің кеткісі жоқ. Пәтеріне қайта оралса, Дэн оны сонда күтіп отыр. Жігіт өзі танысқан қызды танымай жатқанын мойындайды. Бұған жесе, мен мына модельдердің бәріне ұқсағым келмейді. Керісінше олар маған ұқсағысы келеді деп өзінің тәкаппарлығын көрсетеді. Пәтеріне келіп дереу жата қалады. Түн жарымында оның пәтерінде қолында пышағы бар Хэнк келеді. Ол пышақты қыздың аузына тақап бақылап тұр. Қатты қорқып қалған жесе болса қозғалуға батылы барар емес. Келесі сәтте полда жатқан жерінен оянып, қорққаннан есікті жабуға асығады. Ал қабырғадан арпалыстың дауысы естіле бастады. Нестерін білмеген қыз Рубиге қоңырау шалады. Руби болса оған байқатпай, қонақ үйден шығып кетіп маған орал деп кеңес береді. Мұнда келіп душ қабылдаған жесе бұл үйдің Рубидікі емес екенін ол жай үйге қарайтын біледі. Бірақ Руби, сен мұнда қанша қалғың келсе, сонша қала аласың деп оны сендіреді. Құрбасының шашын тарап жатқан Руби кенеттен оған жақындай бастайды. Жесе бас тартып өзінің әлі ешкімен болмағанын айтады. Руби айтқанынан қайтпай одан әрі бара жатқанда Жесе оны керуеттен итеріп жібереді. Келесі сценада қалай ашулы Рубидің айнаға тірі емес адамның бейнесін помадамен салып жатқанын көреміз. Оянған Жесе өзінің үйде жалғыз екенін көреді. Ал Рубидің өзі болса мәйітханада адамдардың денелерімен жұмыс істеуде. Қандай да бір сәтте Жесе елестете отырып мәйіттің денесін өз қажеттіліктерін өтеу үшін пайдалануға кіріседі. Кешке таман Руби үйіне оралады. Ал Жесе болса өзін тәкаппар ұстай бастайды. Көптеген адамдар осындай сұлулық үшін бәрін беріп, менің екінші сортты көшірмен болу үшін үлкен құрбандыққа баратын болады деп. Сөйтсе Руби жалғыз келмепті, онымен бірге Жезе және Сара бар. Олар Жеседен құтылу үшін оған қарай шабады, ол сыртқа қашып кете алды. Алайда алдынан Руби шығып оны бассейнге қарай итеріп жібереді. Қимылдай алмай қалған Жесе қорқынышпен қалай олардың жақындап келе жатқанын бақылап жатар. Келесі сценада бізге қалай Сара мен Жезедің үстіндегі қандарын жуып жатқанын көрсетеді. Ал Руби болса одан ванна қабылдайды. Келесі күні гүлдеріне су құйып, әрі кешегі қылмыстарының ізін шайған Руби бақшада қазылған шаңа көрге барып жатады. Жезе болса түсірілімге дайындалуда, ал Сара мұнда құрбысы ретінде келген. Басқа жас модель Сараға сұрақ қояды. Сенің жұмысыңды біреулер тартып алған кезі болды ма, және сол конкуренттіңе не істедің деп. Сара мен оны жеп қойдым деп жауап қатады. Екінші модельдің орнына Жек Сараны алатын болып шешті. Оған киім таңдап макияж істейді. Түсірілім кезінде Жезе өзі нашар сезініп қашып кетеді. Үстіндегі киімін шешіп тастаған Жезе сұмдық спазм қинауда. Мұнда Сара келгенде ары қарай шыдай алмаған Жезе оның көз алдында Жесидің көзін құсады. Айқайлап жылай бастаған Жезе өзінен Жесиді шығарып алу керек екенін айтуда. Одан әрі шыдай алмай қайшын алып, өз-өзіне тығып, бұл өмірден өз еркімен кетеді. Соңғы кадрларда біз қалай Сараның жерге отырып, Жесидің көзін жерден алып шеп жатқанын көреміз. Содан кейін түсірілім алаңына қарай жол тартады. Егер осындай видеоларды жиі көріңіз келсе, каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыз. Қоңырау шалуды қосып қойыңыз. Сіздермен бірге болған кино айтушы.